Саламатсыздар ма студенттер. Бүгінгі біздің дәрісіміздің тақырыбы батырлық эпос деп аталады. Біздер дәріс сағатында батырлық жырдың идеялық нысанасы, тақырыбы, халықтық сипаты, сондай-ақ батырлар жырына тән көп нұсқалық пен оның түрлері, батырлар жырындағы ел қорғау патриотизм мәселелері, образдар жүйесі, кейіпкерлерді типтендіру мәселесі, және батырлар жырының құрылысы, көркемдік ерекшеліктері туралы сөз қозғаймыз. Ең алдыменен батырлық жырдың немесе қаһармандық эпостың жанрлық ерекшеліктері қандай дейтін мәселелерге тоқтала кетсек дейміз. Ең алдыменен жалпы батырлық жырға, батырлық эпосқа тән басты ерекшелік бұл болашақ батырдың ғажайып жағдайда өмірге келуі. Жалпы бұл белгі эпостан басқа да жанрларда кездесетіндігі белгілі. Яғни қаһарман айрықша туған жан болып сипатталады. Бас қаһарман ерте есейеді, алыптықты жастайынан танытып отырады. Және батырға жол сілтейтін тұлпары, кеңес беретін ақылшы жәрдемшілері, пірлері, ғайып ерен қырықшілтендер кездеседі. Батырлар жырындағы ең басты образдардың алдыңғы қатарында батырдың жары, тамаша, сұлу, ақылды, опалы әйелдер бейнесі жасалады. Батырлық эпосты қаһарманның үйленуі де ерекше жағдайда өтеді. Сондықтан да фольклортанушылар қаһармандық үйлену деп тақырыптайды. Қазақ қаһармандық эпосына тән өзгешеліктің бірі әрине тілдік, тақырыптық қайталаулардың формулалықтың кеңінен кездесуі. Батырлық эпостың ең классикалық үлгілерінің алдыңғы қатарына Алпамыс батыр жыры мен Қобыланды батыр жыры жатады. Біз жоғарыда айтып өткен эпостық жырлардағы образдардың жасалуы, типтендіру мәселелері, халықтық сипаты, көркемдік ерекшеліктері туралы осы екі эпосты негізге ала отырып әңгімелейміз. Ең алдыменен Алпамыс батыр жырының тек қазақ халқының ғана фольклорлық туындысы емес, Алпамыс батыр туралы оқиға, Алпамыс батыр атауының өзі өзге де халықтардың фольклорында кездесетіндігін атап өту керек. Қазақ халқында Алпамыс батыр десе, өзбектерде Алпамыш есімді батыр болған. Башқұрттарда Алпамша мен Баршын Хулу есімді фольклорлық кейіпкер бар. Сондай-ақ Қарақалпақ халқында да Алпамыс батыр жыры, алтайлықтарда Алып Манаш, татарларда Алпамшы образы бар. Белгілі фольклортанушы ғалым Рахманқұл Бердібай өзінің зерттеу еңбегінде Алпамыс батыр жыры мен Одиссей жырының ортасындағы сюжеттік композициялық құрылымды ортақтастыра келе, бұл екі эпос жалпы түркі халқына ортақ батырлық жырдың оқиғасы ертегіден бастау алған деп сөз қорытады. Алпамыс батыр жырының негізгі бөлімдік ерекшеліктеріне қысқаша шолу жасасақ, ең алдыменен байбөрі мен аналық бір перзентке зар болып әуре басын аралайды. Баба түкті шашты әзиз аян береді. Алпамыстың әкесі Байбөрі мен Гүлбаршынның әкесі Байсары балалар дүниеге келмей тұрған уақытта құдандаласып, екеуі де бір мезгілде сәбилі болады. Аңға шыққан Байсары Байбөріге өкпелеп, өзінің қол астына қарайтын Қоңырат руының бір бөлігі мен Қалмақ еліне үдере көшіп кетеді. Алпамыс батыр ерекше жағдайда ержеткен айтулы тұлпарды, байшұбарды таңдап мініп, елден кеткен қалыңдығы Гүлбаршынды іздеп шығады. Өзінің атастырылған қалыңдығы Гүлбаршын сұлуды алып келгенінде, әкесі қалмақтың қаны тайшықтың бар малды алып кеткенін айтады. Бірақ батыр бұл арада әке малын түгендеуші ғана емес, ол бүкіл ру намысын қорғайтын батыр есебінде сомдалған. Жырдың екінші бөлімінде тайшыққан көрген түсінен қорқып, Алпамыстан өзін құтқаратын жанды іздейді. Оның дүбірінен ханмен бірге Гүлбаршынға таласқан қара жанды қатты сасады.
Karajan jekpe-jek küreste jeñilip, Alpamıspen dos boladı. Tayşık Khan'nın Kokeman bastagan paluandarının barlığı Alpamıstan jeñiledi. Jırdağı mistikal obraz Mıstan Kemper osu arada öz aylasımen Alpamıstı zindanğa süredi. Zindanda jatıp, kiquat, süyük, müyüzden türlü aspaptar jasap Alpamıska laqtırıp otıradı. Osılar arkılı Alpamıs Karagöz ayımmen de tanısadı. Odan ari Karagöz ayımdı Khan sarayına jiberip, aylamenin Bayşubarda aldıradı. Süytip Alpamıs Batır zindandan aman sau şıgadı. Tayşık Khan'dı jeñip, Kekuatta Khan tağayındap, el baskaruğa üretedi. Alpamıs özünün eline divana bolıp oralıp, el jurtının jayın aldımenin sırttan baklap, kimnin dos, kimnin düşman ekenin ayırıp, elin ışkı jaudan azat etedi. Жырдың негізгі сюжеттік құрылымы міне осындай бөлімдерден тұрады. Ал енді жырдағы Алпамыс бейнесінің ерекше батыр ретінде суреттелуіне мысалдар келтіретін болсақ, мәселен, буыр қанып, бұрсанып, мұздай темір құрсанып, ашуы қысты денені. Айдахардың тіліндей, салса кеткен білінбей, қынабынан суырып, қолына алды беренді. Атса мұлтық өтпеді, шапса қылыш кеспеді. Суға салса батпады. Нәубеті келіп Алпамыс жамбыны атып салады дейтін сияқты суреттемелер батырдың ерлік көрсеткендегі сәтін шынайы да көркем тілмен осылай бейнеленеді. Алпамыс батыр қаһармандық эпосындағы басты кейіпкерден өнге тағы да бірнеше образдардың суреттемесіне қысқаша тоқталып өтелік. Gülbarşın Alpamıs'tan adal jarı, aynımas dosu, aqılına körküsay sulu ol Bayşubardı baptaydı. Al Ultan, jağımsız kepker, Kultaydan tuğan bala, özün xan köterip, eldin arasına bülük saladı. Karajan, jağımdı kepker retinde suretteledi. Alpamıspen töstü üstürgen batır, adal dos. Al Mıstan, jauzdıqtın iyesi. Mıstan'nın kesirinden Alpamıs 7 yıl boyu zindanda jatadı. Kultay baba, en alğashkı nuskalarında malşı, keyinen tuusqan, nemere ağası bolıp suretteledi. Orta aytqanda Alpamıs batır jırı, ejelgi dәуірлерден басталған аңыздауларды жинақтау арқасында сюжеттердің қатарын молайтып, тарихи жағдайларға орай рухани қажеттіліктен Orta ғасырлык оғыз нұсқасы мен қалмақтардың соғысы мен байланысты жырларды қайта жаңғыртып, дамытып отырған дейміз. Қазақ фольклорындағы эпостық жырлардың аса бір көркем классикалық үлгісінің бірі Қобыланды батыр жыры. Бұл жырдың 29 түрлі нұсқасы бар, ал оның 16 вариантын фольклортанушы ғалым Мәлік Ғабдуллин ел ішіне жазып алып жариялаған. Жалпы бұл жырдың тарихи негізі бар. Ал ендігі бір бағыты бұл тек қана халық аңызына негізделген дейтін екі пікір біраз уақыт бойы фольклортанушы ғалымдар арасында талас туғызып келеді. Зерттеуші Рахманқұл Бердібай былай дейді. Қобыланды батыр сюжетінің рулық тайпалық дәуір мен ноғайлы заманы тұсында ғана емес, қазақ елінің жеке хандық құрып, Өзінші мемлекет болған тұсында да тарихи тұтастануға түскеніне қалмақпен соғысуы дәлел дейді. Яғни Қобыланды батыр жырының бұл арада тарихи шындыққа негізделгендігі туралы айтылып отыр. Қобыланды батыр жырының тарихи негізі өмірге келген уақыты немесе халық аңызына негізделген бе дейтін мәселелерге қатысты белгілі фольклортанушылардың ой пікірлеріне тоқтала кетсек. Бұл орайда Мұхтар Әуезов былай дейді. Қобыланды батыр жыры 16-шы ғасырда туды. Оған осы күнгі Қазан қаласын Иван Грозныйдың 1552 жылы өзіне бағындырып алуы себеп болды десе, бұл пікірді өз кезінде Совет Мұқанов, Қалижан Бекқожин, Қажым Жұмалиевтер қостап шықты. Ал Мәлік Ғабдуллиннің айтуы бойынша, Қобыланды батырды тарихи адам деуден көрі әдебиеттік образ деп қараймыз дейтін пікірді ұстанады.
Баскыншы жау қызылбастарға қарсы күрескен, одан ел жұртын қорғап қалған Қыпшақ батырларының ерлік істері Қобыланды образы арқылы жинақталып берілген дейтін тұжырымда. Ал фольклортанушы Рахманқұл Бердібай болса, былай дейді. Жырдағы аталатын тарихи оқиғалардың аралық мерзімі ел тарихындағы өте ұзақ кезеңдерді қамтиды. Бірақ ол тарихи тұтастану нәтижесінде бір адамға Қобыландыға телініп, жыр оқиғасында бір тұтастыққа айналған. Батырдың шыққан тегіне, Қара Қыпшақ шыққан тегіне ғана мән берсек, ол белгілі бір ру тарихының оқиғасы, ру батырының ісі болып көрінер еді. Алайда жырдағы қалыңдығын еліне алып келіп, алаңсыз тіршілікке кіріскен Қобыландының ең алдыменен тек Қыпшақтың ғамымен емес, Ноғайлының жұртын қорғауға аттануы батыр әрекетінің аясын кеңейте түседі. Қобыланды батыр жырының жалпы өне бойынан зерттеушілердің айтуы бойынша, соның ішінде Сейіт Асқарұлы Қасқабасовтың айтуынша, ғұмырнамалық тұтастану көрінісі байқалады. Яғни, ең алдыменен перзентсіз ата-ана, Қобыланды батыр өмірге келместен бұрын ата-ананың бір перзентке зар болып жүруі, тілек тілеуі. Одан кейін батырдың ғайып жағдайында өмірге келуі, ерлікпен үйленіп, жаудан елін қорғауы, қартаюы. Міне, бір батырдың тұтастану құбылысы осы жырдың өне бойынан анық көрініп отыр. Қобыланды батыр жырындағы жаулар, олар кімдер? Қобыланды батыр жырының 29 нұсқасы бар екендігін жоғарыда айтып өттік. Соның ішінде бір бөлігінде Қобыландының жаулары қызылбастар деп аталады. Ал осы қызылбастар атауы қайдан шыққан? 9-10 ғасырлардағы селжүк оғыздары мен қыпшақтардың тайталасы кезінде селжүкшілер басына қызыл матамен тысталған бөрік кигендіктен қызылбас атанады. Кейін Аббас шах өз кезінде Қазақ сахарасына шапқыншылық жасаған түріктер мен ирандықтардан құралған қалың қолдың сарбаздары қызылбас деп аталған деп Сейіт Асқарұлы Қасқабасов негізде өтетін болса, Қобыланды батыр жырының кейбір нұсқаларында батырдың басты жаулары қалмақтар болып суреттеледі. Мәлік Қабдөлен осы қалмақтар туралы мынандай түсінік береді. Ертеде шыққан жырларда қазақ батырларының алысатын жаулары қызылбастар болып келуі тарихи шындық. Бертін келе қазақ жеріне шабуыл жасаушылар қызылбастар болмай, қалмақтар болады. Ал қалмаққа қарсы күрес ертедегі жырлар соңғы кездің оқиғасын суреттеп көрсету үшін қайта өңделгендігін осыдан байқауға болады дейді. Қобыланды батыр жырындағы басты кейіпкер Қобыландыдан өңге бұнда батырдың ата бабамыз ат ер қанаты деп айтып кеткеніндей, әрине басты серігі оның тұлпар аты тайбуру. Сондай-ақ жырда қараман, құртқа, қарлыға бейнесі, жаулар бейнесі де суреттеледі. Қобыланды қандай кейіпкер? Батыр бейнесінен халықтың ел қорғаны болса дейтін арман тілегі байқалады. Оның батыр болатындығы ана құрсағында жатқан уақытынан білінеді. Аналық не арыстанның жүрегін, не аждаханың өтін, не қара тасты шайнап жерігін басады. Алып дәулерді билеп отырған Көкілән кемпірдің қызы құртқаға үйленуімен байланысты Қобыландының алғашқы ерлік ісі байқалады. Ал жырдың екінші бөлімінде Қобыландының ел қорғаған батырлық істері баяндалады. Бірақ жыршылар оның батырлық образын бірден жасамайды. Олар Қобыландының ерлік ісін әр түрлі әңгімеде, түрлі жағдайда көрсетіп суреттейді. Қобыланды бейнесі, Қобыландының ерлік істері тағы қандай жағдайларда суреттеледі дейтін мәселеге тоқталсақ, қараманның хабарымен Қыпшақ еліне ойран салғалы келе жатқан жау қазанға қарсы аттанады. Қолма-қол ұрыста Қобыланды қазанды жеңеді. Одан соң Көбіктіні, Алшағырды, Шошай мен Барса батырларды жеңеді.
Қобыландының өзімен қалмақ алшағармен соғысып, елін азат етуі және оның балаларымен қосылып, қалмақпен соғысуы бұнда тағы да ерлік істері бар. Яғни мұнда қалмақ қазақ соғысының ұзақ тарихы, елін, жерін сырт жаудан қорғаған батырлық күрестің жиынтық мәні бар. Қобыланды батыр жорықта жүрген уақытында өз елінің шабылып қалғанын түсінде көреді. Сөйтіп шерменде болған халқыма тигізейін пайда деп тағы да майданға елін алшағардан қорғап қалуға аттанады. Айлаға басқан алшағыр өтірік қобыландымен дос болып, жауларымнан кегімді алып бер дейді. Оның өтірік сөз екенін біліп, алдын тоқтатпақшы болған құртқаның сөзін Алпамыс батыр тыңдамай кетеді. Қобыланды батыр жырындағы бас кейіпкер Қобыландыдан өңге тағы да суреттелетін бейнелердің бірі ол қараман бейнесі. Жалпы Марабай, Міржан, Біржан, Мергенбай нұсқаларында қараман негізгі образ, ал басқа нұсқаларында ол айтылмайды. Негізінен жырда нағыз батыр Қобыландының даңқын айрықша көрсету үшін алынған қосалқы бейне. Өзін батырмын деп есептейтін қараман шын мәнінде қорқақ, жасық, мансапқор, көз тоймайтын қорқау жағымсыз образ. Бұны жырдағы көбіктіні мұнда келді деп, сазамды менің берді деп, жылқыдан қашып жөнелді деп суреттелуін мысал келтіріп айта аламыз. Құртқа қандай бейне? Құртқа эпостық жырда қысылғанда жол таба білетін, ақылға салып іс жасайтын, болашақты болжайтын білгір, ақылды, дана деп суреттеледі. Қараман келіп Қобыландыдан қазанға қарсы аттануын өтінгенде құртқа қараманға сенбеуді өтінеді. Оның қандай адам екеніне сипаттама береді. Осы сапардан қашан оралатынын да, елінің қандай күйге ұшырайтынын да белгісіз дейді. Кейіннен құртқаның болжағаны расқа шығады. Құртқа қандай күйге ұшыраса да, Қобыландыға әркез адал жар бейнесінде суреттелген. Қарлыға. Қарлығаның образы Нұрпейіспен мұрын жырау нұсқасында кездеспейді. Қарлығаның бейнесі Марабай, Айса, Біржан жырларында көбіктіден туған көксауытты киінген көксүңгіні ұстанған батыр қыз болып суреттеледі. Қарлығаның анасы мұсылман қызы, жас кезінде көбікті зорлықпен алған. Қызына өлерінде бір ер мұсылманға кез болсаң етегінен ұста деп аманат етіп кеткен екен. Қарлыға сөйтіп Қобыландыға кезігіп ғашық болады. Сондықтан да өз әкесіне жау болады. Әкесі көбіктіні өлтірісуге көмектесіп туған інісі Бұршынбайды да өлтіреді. Қобыландының алшағырдан ел жұртының құтқарып алуына болысады. Бірақ Қобыланды өз елін жау қолынан босатып алғаннан кейін қарлығаны ұмытып кетеді. Бұған ызаланған қарлыға Шошай ханның әскеріне қосылып Қобыландыны найзалауға дейін барады. Жыршылар оқиға соңында қарлығаға аяушылық білдіріп, кейбір нұсқаларында оны Қобыландыға қосады. Тайбурыл қандай бейне? Тайбурыл Қобыландының жауынгер жолдасы есепті. Жылқы болса да адамның мінезін, тілін, сырын түсінетін ерекше қасиеті бар. Тайбурылдың шабысынан басқыншы жауға дейтін халықтың ызамен кегі байқалады. Тайбурылдың шабысы арқылы халық өзінің ой арманын, қиялын танытады. Міне, бұл Тайбурылдың екінші қасиеті. Оның жүйріктігі шапқан сайын үдеп, қызған сайын дами түседі. Батырлар жырындағы жалпы көркемдік ерекшелік қандай дейтін мәселеге тоқталсақ, батырлық жырдың қай-қайсысы да оқиғаға құрылады. Жалпы сюжетсіз жыр болмайды. Батырлар жырының құрылысы, сюжеттік желісі жыршы ақындардың шеберлігіне байланысты да өзгеріске түсіп отырады. Оқиға бас кейіпкер қаһарманның төңірегінде өрбиді. Жырдың мұндай құрылысы, яғни оқиғаны басты кейіпкер арқылы дамытып, дізбектеп жырлау әдісі делінеді. Батырдың ерлігін сипаттау кейіпкердің есейген шағынан басталады.
Бұл арада ертарғын қамбар батырларды мысалға келтіруге болады. Ал енді бірде батыр дүниеге келмей тұрған кезінен сипатталады. Бұған жоғарыда біз талдау нысанасына алған Алпамыс пен Қобыланды батыр жырын айталамыз. Ал кейде басты кейіпкердің іс-әрекетке кірісуі оқиғаның бастапқы тұсынан немесе жас кезінен басталатындығын осылар арқылы көрсетуге болады. Батырлар жырының өлең құрылысына келетін болсақ, әрине эпостық жырлар 7-8 буынды жыр түрімен айтылады. Жырда ұйқасынан гөрі буын санына ырғақ екпінге айрықша мән беріледі. Кейбір жырларда 11 буынды өлең де тіпті қара сөзде кездеседі. Оның себебі жырдың оқиғасын байланыстыра дамытуға байланысты. Батырлар жырына ассонанс, аллитерация тән. Яғни дыбыс қайталаулары жырдағы оқиғаларды дамытып, көркемдеп айту үшін қажет болады. Қазақ қаһармандық эпосына тән өзгешеліктің бірі тілдік тақырыптық қайталаулардың кеңінен кездесуі. Фольклортанушы ғалымдар эпос тіліндегі қайталаулардың үш түрі бар екендігін атап көрсетеді. Олар біріншіден жекеленген бейнелі сөз тіркестері, екінші түрлі ұқсас жағдайлар суреттелгенде қайталанып келетін жыр жолдары, үшінші эпостағы дәстүрлі ситуацияларды бейнелейтін күрделі суреттемелер. Ал батырлар жырындағы образ қалай жасалады десе дейтін болсақ, батырдың ерлік көрсеткен қимылын жаратылыс құбылыстарымен байланыстыра түсіндіреді. Батырдың бейнесі батырдың өз сөзімен де жасалады, аналог түрінде де көрінеді. Сондай ақ батырдың бейнесі оның ағайын туыстарының, достарының сөзі арқылы да жасалады. Қазақ эпостарында ұшырайтын формулалықтың, яғни қайталаулардың бір тобы қысқаша тілдік тіркестер, тұрақты эпитеттер мен теңеулер болып табылады. Мәселен, жеті жұмақ, кәміл пір, қозы қауыры жебе, құмырсқа бел, алтын тұрман, қара ат, көк буырыл, көкала бие, сары бел, ақ бөкен, ақ сұңқар, ақ сауыт, ақ найза, алмас қылыш, ақ семсер, тоғыз қабат, көп жылқы, қалың әскер, ақ берен сынды тіркестер эпостық жырлардың қайғайсында да жиі қайталанып отырады. Батырлық жырдың көркемдік тілгестесінде жоғарыда айтып өткеніміздей монолог пен диалог тән. Сондай ақ литота, яғни от орнындай тұяқтан оймақтайын қалыпты, етектейін ерінен, екелісі қалыпты деген сәттегі метафоралық құбылыстар, кебенек киген ереді, ертең қозым келеді деген уақыттағы қозым бұл арада метафора болып отыр. Әсірелеу тән, яғни гипербола аттың шабысын батырдың соғысын суреттеуде жиі қолданылады. Теңеу, шендестіру осындай троп түрлері эпостық жырларда жиі көркемдік ерекшелігін арттырып отырады. Дәріс сағатының соңында тақырыбымызға қатысты интернет ресурстар көзі және әдебиеттер тізімі беріліп отыр. Студенттерден тақырыбымызға қатысты инсерт картасы арқылы жұмыс жасап, кері байланысқа шығуды тапсырамыз. Осы менен дәріс сағатымыз аяқталды. Сау саламатта болыңыздар.